Элиза Лемнің өлімі туралы іс кең қоғамдық пікірге ие болды және біздің заманымыздың ең танымал жұмбақтарының біріне айналды. Біз марқұмның кім екенін, қонақ үйдің төбесіне қалай шыққанын, денесі қай жерден табылғанын, ең бастысы қыздың өліміне не себеп болуы мүмкін екенін айтатын боламыз. Достар, арнамыздың 80% көрермені тіркелмей қарайды. Арнаға жазылуды, лайк пен пікір қалдыруды ұмытпаңыздар. Бұл мені шабыттандырып, келесі видеоның шығуына себеп болады. 2013 жылдың ақпанында Лос-Анджелесті қорқынышты жаңалық таңғалдырады. Сесил қонақ үйінің шатырындағы су цистернасы ішінен қыздың денесі табылады. Оның мәйіті жалаңаш болды. Оның жанында жеке заттары су бетінде қалықтап тұрды. Апталар бойы жүргізілген тергеу, қорқынышты бейнежазбалар және маңызды дәлелдердің жоқтығы бұл оқиғаны Американың қазіргі қылмыс тарихындағы ең оғаш және ең жұмбақ оқиғаға айналдырды. Және жанашыр азаматтар әлі күнге дейін бақытсыз қызға не болғанын анықтауға тырысуда. Канадаға қоныс аударған гонконгтық иммигранттардың қызы Элиза Лем Ванкувердегі британдық Колумбия университетінің қарапайым студенті болатын. Оқиғаға дейінгі қыздың өмірі туралы аз мәліметтер бар. Ата-анасы мен оның достарының айтуы бойынша Элиза мейірімді және жанашыр адам болған. Ол оқуды жақсы көретін, ал саяхатта оның ерекше құмарлығы болған. Лем әлемді жалғыз аралап, әртүрлі қалалар мен елдерге үнемі баруды жөн көрді. Қыздың өміріне көлеңке түсірген жалғыз нәрсе психикалық ауру болды. Кейін белгілі болғандай, Лем биполярлық бұзылулардан зардап шеккен және жағдайын нашарлатпау үшін үнемі дәрі қабылдауға мәжбүр болды. 2010 жылы Элиза тіпті өзінің жеке блогын ашып, онда ол жазылушылармен өзінің жеке өмірі және аурумен қалай күрескені туралы бөлісіп отырды. Көп ұзамай Лем интернеттегі достарына бәрі жақсы екеніне сендіріп, және растау ретінде ол блогының стилін біршама өзгертеді. Қыз өзінің саяхаттары туралы көбірек әңгімелерді, сондай-ақ басылымдардан суреттерді жариялай бастайды. 2013 жылдың қаңтарында 21 жастағы Элиза сапарға шығуға шешім қабылдайды. Оның бағыты Сан-Диего мен Лос-Анджелес арқылы өтіп, содан кейін Санта-Крус қаласына баруды жоспарлайды. Блогындағы соңғы жазбаларында Лем Сан-Диего хайуанаттар бағындағы суреттерді жазылушыларымен бөліседі. Содан кейін 28 қаңтарда ол Лос-Анджелестегі Сесил қонақ үйіне қоныстанғанын жариялайды. Әрі қарай Элизаның оқиғасы куәгерлердің сөзінен белгілі болғандай, қонақ үйге кіргеннен кейін қыз жаңа жазбалар жарияламайды және ата-анасымен байланыспайды. Белгілі болғандай, алғашында Лем қонақ үйдің 5-ші қабатында орналасқан бірнеше адамға арналған бөлмеде тұрған, бірақ көршілері қыздың біртүрлі қылықтарына шағымданғандықтан оны көп ұзамай бөлек бөлмеге ауыстырған. 31 қаңтарда Элиза ата-анасымен байланысуы керек еді, бірақ олар қызының қоңырауын күтпеді. Содан кейін олар оның жоғалып кеткені туралы қалалық полицияға хабарлап, Лос-Анджелеске өздері баруға шешім қабылдайды. Сол күннен бастап Лемді белсенді іздеу басталады, бірақ ол нәтиже бермейді. Полицейлер қонақ үй қызметкерлерінен, қыздың бұрынғы көршілерінен, көршілес дүкендер мен дәмханалардың қызметкерлерінен сұрастырғанымен, оның қайда екені туралы ешкім маңызды ақпарат бере алмайды. Элиза жоғалғанға дейін онымен араласқан жалғыз адам сыйлық дүкенінің қызметкері Кети Орфен болды. Ол бақытты және көңілді көрінді. Сыпайы болды. Біз аздап сөйлестік. Сосын ата-анасына сыйлықтар алып кетіп қалды, дейді куәгер. Соған қарамастан, Орфеннің куәлігі тергеуге ешқандай көмектеспейді. Полиция көшелерді қарауды жалғастырады. Жоғалған қыздың фотосуреттері бар парақшаларды іліп, куәгерлерден сұхбат алады. Бірақ іс 14 ақпанға дейін алға жылжымайды. Полиция желіге Элизаның қонақ үйдегі лифтте болған видеосын жариялайды. Бұл оғаш видео әп-сәтте ғаламторға тарап, қалың жұртшылықтың назарын аудартады. Кадрларда Лемнің лифтке кіріп, түймені басқаны, бірақ есіктер жабылмайтыны көрінеді. Осыдан кейін ол асығыс лифттен шығып, жан-жағына қарай бастайды. Элизаның қатты қорқып кеткені анық. Содан кейін қыз лифтке қайта кіріп, қайта шығып, қолдарын бұлғап, біреумен сөйлесіп тұрғандай болады. Кейін кетіп қалады. Жазбаны тек полиция детективтері ғана емес, сонымен қатар бақ өкілдері, интернет қолданушылары, тіпті экстрасенстер де мұқият зерттейді. Бірақ сол сәтте Элизаға не болып жатқанын ешкім түсіне алмайды. Бірақ кадрда басқа адамдар көрінбейді. Қыздың мінез-құлқы бір нәрседен қорқатынын анық көрсетеді. Түрлі нұсқалар айтылды. Психиктер мен аномалистер
Қыз Сесил қонақ үйіне кірген сәттен бастап, оны мазалайтын қандай да бір паранормальды құбылысқа тап болды деп сендіреді, және бұл нұсқа үлкен танымалдылыққа ие болды. Шындығында Элиза таңдаған қонақ үй жақсы беделге ие болмаған еді. Қонақ үйде әр уақытта жұмбақ оқиғалар орын алып отырды. Олардың түсіндірмесін тіпті скептиктер де таба алмады. Мысалы, 1976 жылы Джеффри Томас Пейли есімді ер адам көшеде кетіп бара жатқан адамдарды қонақ үйдің төбесінен атады. 1930 жылдары 8 адам Сесил қонақ үйінде өз-өзіне қол жұмсайды. 1944 жылы әйел жаңа туған баласын терезеден лақтырып жібереді. 1962 жылы Полин есімді қыз өзін қонақ үйдің төбесінен лақтырып, өтіп бара жатқан адамның үстіне құлайды. Бұдан басқа, бірнеше қылмыстарда осы қонақ үймен жанама түрде байланысты болады. Мысалы, сериялық өлтірушілер Джек Унтервегер мен Ричард Рамирес осы Сесил қонақ үйінде жасырынған. Сондай-ақ 1947 жылы маньяк құрбаны денесі бөлшектеніп табылған Элизабет Шорт та осы қонақ үйде болған. Достар, Элизабет Шорт туралы видео арнамда бар. Дегенмен, полиция зұлым рухтар мен мистицизмнің араласуына сенбеді. Сондықтан өз нұсқасын алға тартты, яғни Элизаның видеодағы оғаш әрекеті аурудың өршуіне байланысты, және ол жай ғана галлюцинацияларды көрді деді. Желі қолданушылары мен журналистер де өз болжамдарын айтты. Біреу Лемнің ісі психотроптық заттардың әсерінен болды деп сендірсе, басқалары қызды біреу шынымен қуып жүр. Видеода бейтаныс адамдардың жоқтығы монтаждалған деп түсіндірілді. Шынында да көптеген сарапшылар видеоның анық емес екенін, ал видео астындағы күндер бұлдырап көрінбейтінін атап өтті. Элизаны іздеумен қатар қонақ үй қонақтары қонақ үйдегі судың түсі мен иісі өзгергеніне, қысымның өте әлсіз болғанына шағымдана бастайды. Бірнеше шағымнан кейін Сесил қонақ үйінің басшылығы шатырдағы су сақтау цистернасын тексеруге шешім қабылдайды. 19 ақпан күні таңертең шатырға көтерілген қызметкерлер цистернаны ашып, жоғалған Элиза Лемнің денесін табады. Мәйіт толығымен жалаңаш болған, оның жанында киім-кешек және жеке заттары, оның ішінде қонақ үй бөлмесінің кілттері мен қол сағаты болған. Сарапшылар мәйіт цистернада кемінде 20 күн болған деген қорытындыға келеді. 21 ақпанда полиция сараптама қорытындысын жариялайды. Элизаның өлімі ауруының өршуіне байланысты кездейсоқ суға бату салдарынан болған делінген. Дәрігерлер жәбірленушінің денесінен ешқандай жарақаттар мен зорлық-зомбылық белгілерін таппаған. Оның қанында тыйым салынған заттар мен басқа да психотроптық препараттар болмаған. Бірақ бұл фактілер мәйітті табу кезінде бірнеше рет дауланған болатын. Дененің ыдырау дәрежесіне байланысты сенімді сараптама мүмкін болмады. Ал кейбір белгілер жәбірленушінің қайтыс болғанға дейін зорланғанын жанама түрде көрсетеді. Деректер жарияланғаннан кейін іс ресми түрде тоқтатылады. Бірақ бұл шешім жұртшылықты қанағаттандырмады. Бірнеше сұрақтар ашық қалды. Біріншіден, Лем төбеге қалай шықты? Цистерналар орналасқан аумаққа кіру үшін рұқсат пен пароль қажет. Әйтпесе дабыл соғатын еді. Екіншіден, Элиза өрт сөндіру сатысымен Сесил қонақ үйінің төбесіне көтерілсе де, ол өз бетімен цистернаға қалай түсті? Өйткені көлемі 2,5 метр болатын цистерна бетон блоктарда орналасқан, және оларға тек портативті баспалдақ арқылы көтерілуге болатын. Бірақ шатырдан мұндай ештеңе табылған жоқ. Оның үстіне әдетте бірнеше қызметкер қозғалтатын цистернаның ауыр қақпағы мәйітті табу кезінде жабық болған. Мұндай ауыр затты жалғыз жылжыту мүмкін емес еді. Сонымен қатар шатырда да, Лемнің тұратын бөлмеде де оның ұялы телефоны табылмады. Бұл жанама түрде қайтыс болған кезде оның жанында біреудің болғанын және ұялы телефонды өзімен бірге алып кеткенін көрсетеді. Барлық ұсынылған нұсқаларға қарамастан, полиция жұмбақ істі қайта ашуды қажет деп санамады. Ал Элиза Лемнің өлімі әлі де ресми түрде жазатайым оқиға болып саналады. Дегенмен көптеген азаматтар, жеке детективтер мен журналистер әлі күнге дейін қыздың өмірінің соңғы сағаттарын қалпына келтіруге және сол тағдырлы күні шынымен не болғанын және туристің қалай қайтыс болғанын түсінуге тырысуда.